әртістерді қақынғанша, спортсмендерді қақынғанша, біз бар жиғанын тойға шашатын халықпыз. Бидің айтқанын байғұста айтады. Тура мен айтқаным келді ме? Келді. Сол мен айтқандай істеген кезде мемлекетте дәл бұндай жағдай болмаушы еді. Армысыздар ағайын. Мына келген коронавируспен соңынан ілесе келген соның ағайыны кризис әлемде кімнің кім екенін, мемлекеттің қандай екенін, адамдардың дайындығын қандай екенін бәрін ашып көрсетіп берді, анықтап. Енді мына білім беру жүйесі онлайнға көшеміз дедік. Цифрлық технология бәрі дайын, қаншама уақыт соған ақша салдық дедік. Ал шындығында енді не болып жатыр? Мы увидели, что в целом подключение через онлайн-стриминг на самом деле в масштабах всей страны просто нереально. И в связи с имеющимися проблемами неэффективно. Енді қараңыз, осыдан 5 жыл бұрын, 2015 жылы 10 қарашада менің жазған постым. Көп жағдайда болашақтың қайда баратынын болжай білемін. 30 жыл бизнеспен айналысып жүрген кезде, мен осы ет комбинатын болған кезде, тон цехы болған кезде де, жиһаз фабрикасы болған кезде не нәрсе сұранысқа ие болады, не нәрсе сұранысқа ие болмайды. Енді 3-4 жылдан кейін бизнестің жағдайы қандай болады? Осыны мен топшылап айтқан кезде көбі күлетін. Сіз не айтып отырсыз? Қазір мынандай жағдай емес, оны қайдан біліп отырсыз? Соғыс әулиесің ба деген сияқты мысқылдайтын. Бірақ сол жағдай келген кезде амалсыз мойындайтын еді. 2015-те мен айтқам, теңгеміз қайда бара жатыр? Енді алдағы болашақ жағдайымыз не болады? Заман қайда кетіп бара жатыр? Қазір қай жерімізден біздің ойын күлкіміз келеді? Қазір 6 сағат ұйықтап қалған уақытымыздың бәрін болашақ білімді игергенге, мына заманауи технологияны игергенге, жұмыс жасағанға, жанталасып ертеңімізге бір баспалдақ жасағанға, соған айналысу керек деп міне постымды ерінбей тауып алып оқып көріңізші, Фейсбукте бәрі сақталып тұр. Егер де сол жылдары тура шын халық болып, сол мен айтқандай істеген кезде мемлекетте дәл бұндай жағдай болмаушы еді. Ал сол кездегі менің астында жазатын комментарийларды көрсеңіз, көп жағдайда, әй сен немене қараспанды қара төндіріп жүрсің? Ел аман, жұрт тынышта, әртістерді қақынғанша, спортсмендерді қақынғанша, біз бар жиғанын тойға шашатын халықпыз. Біз тойлаймыз. Сенің ішіңе шынтақ айналмайды, қызғаншақсың, көре алмайсың деп жатушы еді. Тура мен айтқаным келді ме? Келді. Енді айтайын, бұл кризис, инсульт сияқты. Бұл жеңіл желпі бір ота жасап, операция жасап жазылып кететін дерт емес. Бұл бір система қойып, дәрі ішіп жазылып кететін дерт емес. Бұл тұмау емес, бұл аяқ сындырып алу емес, бұл әуел десеңіз бүйрек ауруы емес. Бұл инсульт, сал ауруы. Сал болып қалған адамға ешқандай дәрігердің көмегі жоқ. Әрине кішкене бір дәрілер система береді, мына қан тамырларының жұмысын жақсарту үшін. Бірақ 99% адамның рухына байланысты. Адам қимылдаған кезде, мына саусағы қолын қимылдатса, аяғын қимылдатса, кішкене талпынса, ол адам тұрып жүріп кетеді. Талпынбаған адам сол дәретін астынан алып, бұтына былайша айтқанда тұшып сиіп, жатып өмірден өтеді. Талай ондай адамдарды көрген шығарсыздар. Мен өз көзіммен көрдім. Міне, алдың күні мен өзімнің мына ықшам ауданында көшеде серуендеп жүріп, мына көршімен танысып қалдым. Bir көшеден кейін тұратын Ермек деген азамат. Өзің айтқанын тыңдап көріңізші өз аузынан. Мына келген кризис инсульт сияқты. Одан бір операциямен, бір дәрімен шығып кетпейміз. Оған тек қана еңбекпен адам, қайтпаған адам бұдан шығады. Міне Ерекеңде осыдан 2015 жылы инсульт алып қалған, мүлде бір ай комада жатқан, содан тұра алмай жатқан өзінің күш қайратымен арқасында қазір тұрып, кәсібін жасап, қайтадан міне ақсап болсын жүріп жүр. Ермек қысқаша айтып кетші, көрші. 2015 жылы октябрь инсультта бір ай комада жатып қалып, паризованның сол жақ. Содан кейін өзім талпынып, өйтіп бүйтіп өтір 2016-да жүріп кет, ары қарай өзімді кәсібімді жалғастырып және қосын көшейін. Тұрған кезде ең алғаш қиын болды ма? Сол жайды айтшы ана. Ең алғаш жүре алмайтын мен, бір адамдар ұстап жүретін, таяқпен жүретін. Қазір өзіміздің осы көшеде таяқсыз 3 километр жүрмін күнде. Күнде? Күнде.
Алғаш тұра бастағанда неше метрден бастадың ең алғаш? Бастағанда көшенің бір шығам 100 метрден бастадым ғой. Содан міне енді таяқпен жүрдім о кезде. Енді таяқ тастап сол кезден. Енді қазір өзім жүріп өзімне аламын тұр. Енді міне ағайын, адамды алып шығатын өзінің рухы. Абай атамыз айтады ғой, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен қайратың екі жақтап дейді. Міне кімнің Ермек жаңа айтып отыр ғой, ми істеп тұрды, ақыл мен қайрат. Жақсы бала шағаң қызығын көріп ұзақ жасауыңа тілектеспін. Жүрісті көрсетіп қойшы. Міне қайтпайтын адам өмірде кез келген тығырықтан, қиындықтан осылай шығады. Міне көрдіңіз бе? Бұны тек қана қимыл, тек қана әрекет, тек қана табандылық. Сондықтан бұл кризис 2 жыл ма, 3 жыл ма, тіпті одан да ұзақ бола ма, созылуы әбден мүмкін. Қайырлы күн қандастар. Нөлден кәсіп бастауға және маркетингтің соңғы 8 құралын үйрететін Аламан курсына қатынасу енді бұрынғыдан қолжетімді болмақ. Яғни Аламан курсын Каспирет, Халық банк арқылы 3 айдан 12 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Толық ақпарат алу үшін төменге нөміріңізді қалдырыңыз. Осы жерде біз шынығуымыз керек. Ең бастысы үрейге түсіп, дүрбелеңге берілмеу керек әрине. Ал енді ой бәрі жақсы болады. Көп айтады, визуализация жасаңдар, визуализация жасасаң бәрі жақсы болып кетеді, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Әрине жақсы сөз айту керек. Бірақ қиындыққа дайын бол керек. Қиындыққа дайын емес адам, бәрі жақсы болып келеді, тетеді деп үміттеніп отырған адам қиындық кездескен кезде ол морд сынып кетеді. Мен өзім қиындыққа дайынмын. Осындай жағдай болатынын, теңгенің қайтадан көтеріле қоймайтынын, мұнайдың бағасын қалпына келе қоймайтынын, экономиканың, әлемдік экономиканың тығырыққа тірелетінде мен дайынмын. Бірақ мен қорқып отырған жоқпын. Оған тас түйін дайынмын. Мен үшін өмірдің мәні еңбекте. Таңертең 5-те тұрам, кешкі сағат 10-ға дейін еңбектенем. Не ой еңбегімен, не тән еңбегімен айналсам. Одан мен қиналмаймын. Өйткені еңбек сүйгіштік, еңбек қор емес. Қор деген, еңбек қор деген жаман сөз екен. Трудолюбие, еңбек сүйгіш. Еңбек дегеннен адам ләззат алу керек. Мысалы, тауға шығудан, спорттан адам ләззат алып, қуанып, алдағы бір жотаға шығып келе жатқанын, тауға шығып келе жатқанын, осы арқылы өзінің өміріне, ағайын туғанның басқа адамдарға көмектесетінін, жақсылық жасайтын ойлаған кезде адам шаршамайды, одан ләззат алады. Мына ғалымдар, өте үлкен дәрежеге жеткен спортсмендерді ешкім оларды зорлап жасатпайды, олар құлшыныспен жасайды. Олар сол еңбекпен айналысқан кезде тамақ ішуді, демалуды ұмытып кетеді. Олардың ең бақытты сәттері сол еңбектеніп жатқан сәттері. Сондықтан бақыт еңбекте, өмірдің мәні еңбекте, өмірдің мәні адамдарға жақсылық жасауда. Осыдан 100 жыл бұрын Алаш ардақтылары бізге жол көрсетіп кетті ғой. Сол идеологиясын жазып кетті. Сол үшін жанталасып өмірлерін қиды. Олардың армандары қазаққа егемендік әперу керек еді. Соны әперді. 17 жылы желтоқсанда 2-ші қазақтың құрылтайында қазақтың Алашорда деген мемлекетін құрды. 20 жылы өздері картаны сызып отырып, Ленинге барып бекітіп, қазақ АССР-ның құрып бекітті. 91 жылы біз Ресейден бөлініп шыққан кезде тура сол ауданмен, жер аумағымен біз бөлініп шықтық. Егемендіктің іргесін қалады, олар армандарына жетті. Бірақ олардың негізгі арманы қазақтың тілін, салтын, дәстүрін сақтап, Европаның ғылым мәдениетін меңгеріп, Жапония сияқты мемлекет құру еді. Сол армандарына жете алмады. Сізбен біз сол арманға жетуіміз керек. Ол үшін біз сол жапондардан үлгі алып, таңның атысы, күннің батысы, болашақ үшін, ел бүгіншіл, менікі ертең үшін дейді. Болашақ үшін тынбай еңбек етуіміз керек. Әйтпеген кезде біз мына аспаннан құлап бере саған егемендіктен айырылып қалуымыз мүмкін. Мен осыдан 5 жыл бұрын мемлекетті әртістер асырамайды, мемлекетті спортсмендер асырамайды, мемлекетті әзілкештер алға сүйремейді деп 5 жыл бойы айтып келдім. 5 жыл бойы осыны айтып келдім. Бірақ әлеуметтік желідегі мыңдаған адамдар менің аузымды жауып, маған тас лақтырды.
Ал енді кеше ғана Тоқаев президентіміз не деп айтты? Енді айтып жатырмыз, иә, президентіміз дұрыс айтады деп. Бидің айтқанын байғұс айтады, аузының дуасы жоқ дейді. Мен сол кезде байғұс болдым. Халық мені тыңдамады. Енді қазір сіздер тыңдайды деген үміттемін. Қазір де әлеуметтік желіні тағы да қарасаңыз, тағы да сол гитара, тағы да сол жеңіл-желпі ән айту, тағы да сол жұлдыз құрттары, ана шырылдауық шегірткелер әлеуметтік желіні жаулап алған. Мен айтатын едім, қазіргі кезде әлеуметтік желіде олар емес. Қазір қазақтың рухты жырын айтатын ақындар, кәсіпкерлер, ғалымдар, біздің теледидардан да, ютубтан да, инстаграмнан да соларға біз жол беруіміз керек. Солар халыққа үлгі болу керек. Ұстаздар, ғалымдар, кәсіпкерлер, мықты рухты ақындар. Егер мен қазір бүкіл ақпарат билігі қолымда болса, барлық каналдардан күндіз-түні Ақтамберді, Махамбет, Мұқағали, қазір Мұхтар Шахановтың рухты жырларын күндіз-түні айтқызатын едім. Халықтың рухын көтеру үшін. Ереуіл атқа ер салмай, егеулі найзақ қолға алмай, енку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шірімей, терлігі майда ерімей, алты-малта ас болмай, өзіңнен туған жас бала сақалы шығып жат болмай, арып ашып шөл көрмей, өзегі талып ет жемей, ертесөктен безінбей, ұлы түске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Осы өлеңді күнде сіз айтатын болсаңыз, сіздің көз алдыңызға бабаларыңыз елестейді. Қар жастанып, мұз бүркеніп жүріп, далада аттың үстінде жүріп, ел қорғаған батырлар елестейді. Сіз сонымен ассоциация жасайтын боласыз. Тағыдай таңдап су ішкен, тарпаңдай тізесін бүгіп от жеген, тағы сынды ередік, тағы да келдік тар жерге. Таңдан басқа болар ма, атананы сөктіріп, ат басына соқтырып, нәлет десең болмас па, осынау біздің жүрген жүріске, дейді. Қар жастанып, мұз бүркеніп жүріп, нәлет десең болмас па, осынау біздің жүрген жүріске, дейді. Толар сақтан саз кешіп, талмай тартып шығарға, асылөктен туған кәтепті қайтпас қара нар керек. Біздің біткен бұл іске қабырғасын қаусатып, бір-біріндеп сөксе де, қабағын шытпас ер керек. Біздің біткен бұл іске, дейді Махамбет. Қазір қабырғамызды қаусатып, бір-бірімізді сөксе де, қабағын шытпас ер керек, дейді. Арыстанның белгісі артына қайрылып кеткен соң ақырмайды деуші еді. Қара нардың белгісі жонынан ет кесіп алса да бақырмайды деуші еді. Нағыз ердің белгісі қанша қайғы көрсе де ақырмайды деуші еді, дейді. Біздің қанымызда сол батыр бабалардың рухы жатыр, соны ояту керек. Сондықтан ғылым, білім, қазақтың рухы бізді алып шығатын. Хакаку-сакакуды, жеңіл ойынды бәрін тыю керек. Спортпен телевизордың алдында емес, өзіміз айналысуымыз керек. Сол кезде біз гүлденген 30 елдің қатарындағы елді, кешегі алаш ардақтылары армандаған елді сізбен біз жасаймыз. Бірге болайық, берілмейік ағайын. Қайырлы күн қандастар. Нөлден кәсіп бастауға және маркетингтің соңғы 8 қырын үйрететін Аламан курсына қатынасу енді бұрынғыдан қолжетімді болмақ. Яғни Аламан курсын Каспирет, Халық банк арқылы 3 айдан 12 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Толық ақпарат алу үшін төменгі нөміріңізді қалдырыңыз.